Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жеті айдан кейін пәтер иелері кооперативтері жұмысын тоқтатады. Жүйенің орнын басатын жаңа бірлестіктердің артықшылығы неде? Көңілге қаяу түсірер статистика. Жыл басынан бері өңірде 600-ден аса отбасының шаңырақ жайқалған. Солтүстік қазақстандық бозгілем шеберлері Петропавлда, облыс орталығында жасөспірімдер арасында қазақ күресінен облыстық турнир өтіп жатыр. Бір үй, бір бірлестік, бір шот 2022 жылдың бірінші шілдесінен бастап елімізде пәтер иелері кооперативтері қызметін тоқтатады. Олардың орнын тұрғын үйді басқарудың жаңа формалары баспақ. Мүлік иелерінің бірлестігі мен қарапайым серіктестіктер бүгінде облыс бойынша көпқабатты 950 баспанада құрылған. Ұйымдарға алдағы уақытта мемлекеттен бірқатар қолдау көрсетілмек. Жаңа жүйеге ауысу процесі мен оның артықшылығы жайлы облыстық әкімдік отырысында айтылды. Жиын кадрлық тағайындаудан басталды. Облыстық білім басқармасын Қарағанды облысының тумасы Нәзір Жәшібеков басқаратын болады. Еңбек жолын Қарағанды қаласы гимназияның тарих пәні мұғалім болып бастады. Қарағанды облысы білім басқармасының мектепке дейінгі білім беру және жалпы орта білім бөлімінің басшысы, Саран қаласы білім бөлімінің басшысы болып қызмет етті. Бүгінгі күнге дейін Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі Дарын республикалық ғылыми тәжірибелік орталығы директорының орынбасары болып қызмет атқарды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жаңа басшыға сәттілік тілеп күн тәртібіндегі мәселелерге тоқталды. 2022 жылдың бірінші шілдесінде еліміздегі пәтер иелері кооперативтері өз жұмысын тоқтатады. Оның орнын тұрғын үйді басқарудың жаңа формалары баспақ. Атап айтсақ, мүлік иелерінің бірлестігі немесе қарапайым серіктестік құрылады. Председатель оси или доверенное лицо ПТ. Мүлік иелерінің бірлестігі мен қарапайым серіктестіктердің төрағалары тек бір жылға сайланады. Сондай-ақ баспана тұрғындарының үй кеңесі мен ревизиясы комиссия құрылады. Олардың жұмыс істеу мерзімі 3 жылды құрайды. Ұйымдармен міндетті түрде 2 есепшот ашылады. Біріншісіне аударылатын қаржы баспананы күтіп ұстауға жұмсалады. Ал екіншісіндегі қаражат күрделі жөндеу жұмыстарына бағытталады. Яғни ұйымдар бір үй, бір бірлестік, бір шот қағидаты бойынша жұмыс істемек. Пәтер иелері кооперативтерінен де басты айырмашылығы осы. Қазір бір пикке бірнеше үй қарауы мүмкін. Жөндеу жұмыстарына қажет қаражатты бөлген кезде проблемалар туындайтыны да сондықтан. Әр шаруаның қаншалықты ашық жүргізіліп жатқанында бақылау мүмкін емес. Возникали очень много вопросов. Қаладағы кейбір пәтер иелері кооперативі төрағаларының жұмысы көңіл көншітпейді. Тұрғындар тарапынан біраз арыз-шағым естіп едік, сотқа дейін жеткендер де болды. Төрағалардың іске жауапсыз қарағандары соншалық бір кооперативке 25 баспананы біріктірген. Мұндай жерде тәртіп қайдан болсын? Тұрғын үйді басқарудың жаңа формасына ауысу бүгінде басталып кетті. Мұндай өзгеріс облыс бойынша көпқабатты 1550-ге жоқ баспананы қамтиды. Оның 61%-ы, дәлірек айтқаны 940-ы пәтер иелері кооперативінен бас тартып үлгерген. 868 нысанда қарапайым серіктестік, ал қалғандарында мүлік иелерінің бірлестігі құрылған. Шаруа Петропавл мен аудан орталықтарында да белсенді жүргізіп жатқан көрінеді. Бұл ретте өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов тұрғындардан барынша жауапкершілік танытуды сұрады. Здесь есть право выбора. Тұрғындары бірлестік пен серіктестік төрағаларын өздері сайлайды. Азаматтарды дәл осы үйде тұратын адамдардың арасынан таңдаған жөн. Себебі ол баспананың жай-күйін, проблемаларын жақсы біледі. Әрі кез келген уақытта көмекке жүгініп, шаруаның барысын сұрауға мүмкіндік болады. Жиында мүлік иелерінің бірлестігі мен қарапайым серіктестіктердің тағы бір артықшылығы аталып өтілді. Бүгінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында жаңа жоба қолға алынды. Ол елді мекенді бірыңғай келбетке келтіруге бағытталған. Обновить фасады. Тұрғындар бағдарлама аясында баспананың қасбетін, балкондары мен шатырын ауыстыра алады. Шаруаға қомақты қаражат жергілікті бюджеттен бөлінеді. Бұрын соңды мұндай механизм болған емес. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы бойынша да біраз қолдау көрсетілмек. Жоба аясында көпқабатты тұрғын үйді басынан аяғына дейін жөндеуге мүмкіндік бар. Бұл қыруар қаржы талап ететіндіктен мемлекет ақшаны тұрғындарға қайтарымды несие ретінде береді екен. Мәселен, биыл өңірде 12 баспана толығымен қалыпқа келтірілген. Келесі жылы сәйкесінше шаруа тағы көп қабатты 12 үйде жүргізіледі. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Облыста ішімдігі шывалып рөлге отыратындарға құрық табылмай тұры. Жыл басынан бері Масан күйде көлік тізгіндеген 800-ден астам жүргізуші ұсталған. Жуырда тәртіп сақшылары осындай күйдегі 32 жастағы жігітті тоқтатқан. Ер адамның тіпті жүргізуші куәлігі де болмай шықты. Өзінің ғана емес өзгенің өмірін қауіпке тіккен қала тұрғыны 20 күнге қамауға алынды. Айта кету қажет, қазір облыс төңірегінде қауіпсіз жол жедел профилактикалық шарасы өтіп жатыр. Екі күн ішінде жол жүру ережесін бұзуға қатысты 1400-ден астам факті тіркелген. Оның ішінде жылдамдықты асыру, маневрді дұрыс жасамау және жол апатын тудыруға қатысты жайттар да бар. Солтүстік Қазақстанды құтқарушылар қауырт маусымға ғамдануда. Осы күндері төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қыз 2021 командалық штабтық оқу-жаттығу жиын аясында арнайы техникаларын жіті тексеруде. Бұл іс-шара облыс орталығында ғана емес аудандарда да өткізіліп жатыр. Бүгінде 1200-ге тарта көлік алдағы маусымға сақадай сай. Сондай-ақ жол бойында 300 жылыту қосыны қойылған. Үскірік аяз бен дүлей боранда қиын жағдайға тап болған жандар аталған нысандарға жеткізіледі. Оқу-жаттығу жиын барысында құтқарушылар өздерінің жеке шеберліктерінде арттырады. На территории нашей области имеется. Жалпы, бүгінде облыс аумағында қар басу қаупі бар. 390-нан астам учаске тіркеліп отыр. Өткен жылы 90-ға тарта құтқару операциясын өткіздік. 700-ден астам адам құтқарылған болатын. Жыл басынан бері өңірде биыл жөнделуі тиіс 800 шақырым жолдың 795 километрі қайта қалыпқа келтірілген. Қалған учаскедегі шаруа жақын арада аяқталмақ. Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында бой көрсеткен сала өкілдері бұл бөліктегі жөндеу жұмыстарына ауа райының қолайсыздығы кедергі келтірмейді деген ой айтуда. Сюжетке назар аударайық. Өңірімізде автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 9000 шақырымға жуықтайды. Оның 1970 километрі республикалық маңызға ие. Биыл осынша қашықтыққа тиісті жағдай жасау үшін республикалық бюджеттен 7,8 миллиард теңге бөлініпті. Қайта құруға 2,6 миллиард теңге, күрделі жөндеуге 0,9 миллиард теңге, орташа жөндеуге 2 миллиард теңге, жолды күтіп ұстауға 2,3 миллиард теңге. Бүгінге дейін қомақты қаражаттың 4,6 миллиард теңгесі немесе 59% игерілген. Енді әр шаруаға жіті тоқталсақ, Челябі-Новосібір автожолының Мамлют ауданындағы 31 шақырымдық бөлігін реконструкциялау жұмыстары жүргізілуде. Нақтырақ айтатын болсақ, бүгінге дейін 14 километрге асфальт бетонды жабынды төселген. Қалғанындағы шаруа келесі жылы тындырылмақ. Күрделі жөндеу аясында жалпы суммасы 898 миллион теңге қаражат бөлінді. Ол Возвышенка ауылын айналып өтетін ұзындығы 3 километр автожолды күрделі жөндеу объектісі бойынша Булаева-Рощинская автожолы. Мердігерлік ұйым Көкшетау автодор ЖШС-і осы проект бүгінгі күні жұмыстары аяқталды. Бірқатар жоспарда айқын. Қазіргі таңда Ақжар ауданының Дәуіт ауылынан Уәлиханов ауданының орталығы Кішкене көлге дейінгі 57 шақырымдық тас жолды күрделі жөндеу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Жолдарды орташа жөндеу бағытында да бірқатар шаруа атқарылған. Орташа жөндеу шеңберінде ағымдағы жылы ұзындығы 7 километр және 15 километр Волошенко-Сергейка Тимирязева автожолының 2 учаскесі пайдалануға берілді. Аталған трассаның Жалақын ауданындағы бөлігін орташа жөндеу жұмыстары әлі жалғасуда. Нақтырақ айтар болсақ, Кривошеково ауылынан Тимирязев ауданының шекарасына дейінгі 35 шақырым қайта қалыпқа келтірілуде. Жолдарды күтіп ұстау бойынша 2,1 миллиард теңгенің ісі тындырылыпты. Яғни трассалардағы шұңқырлар жамалып, шамамен 1400 километрге арнайы жолақтар салынған, жарық диодты белгілер орнатылған. Өңірде облыстық маңыздағы 800 шақырым жол жөнделуі қажет болатын. Бірқатар нысанда шаруа әлі аяқталмаған. Тиісті жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы облыстық маңызға ие жолдардың үлесі 74%-ді құрамақ. Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна. Өткен тәулікте 1200-ден астам қазақстандық коронавирус инфекциясын жұқтырған. Өңіріміздегі эпидахуал әлі де мәз емес. Қызыл аймақта тұрған облысымыз індет жұқтыру көрсеткіші бойынша республикада көш бастап тұр. Кеше 150-ден астам жерлесіміз аса қауіпті індетке шалдыққан. Айта кету қажет, бүгінде 4 753 000 қазақстандық иммундаудың толық курсынан өтті. Ал облыс бойынша екпенің қос компонентін 238 000 тұрғын қабылдады.
Пандемия басталғалы ажырасамыз деп арызданған жұптар саны артқан. Былтыр өңірде 860 жұп сотқа жүгінсе, бұйыл 10 айдың ішінде 600-ден астам ерлі зайыпты некесін бұзуға өтінім берген. Қосыраптың мұндай шешімге келуіне көп жағдайда не түрткі болады? Шаңырақта шайқалтпай ұстаудың сырлы неде? Маржан Қасымбек тарқатсын. Бақыттың кілті сыйластықта, сыйластық жоқ жерде отбасы ұзақ сақталмайды. Ұлы сөздің ұғымын Мусиндер отбасы жақсы түсінеді. Отағасы Қаратай Тайшыбайұлы мен Боташ Есқожақызының отау құрғандарына 43 жыл болыпты. Берекелі шаңырақ астында 3 бала тәрбиелеп өсірген. Бүгінде ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, немерелерін тәрбиелеп отыр. Қазақ тілінде мысалы қанағат деген сөз бар, тәубашылық деген бар, ондай басқа тілде ондай сөздер жоқ. Соған берік болу керек деп ойлаймын. Адамды адам қоспайды, Құдай қосады. Сонда енді Алла Тағалаға қасын бір-бірінен тапқасын. Бір-біріне сондай сыйласты болу керек деп ойлаймын. Бір-біріне енді көңілдерін ренжітпей, ортақ боп, бір енді армандары болу керек, сол армандарына орындап, соған жетуге талап ету керек деп ойлаймын. Отбасы болған соң ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайтыны да рас. Бақытқа жетемін деген жұп өмірдің ашысында, тұшысында бірге көруі керек дейді зейнеткерлер. Біз енді ауылда өстік, балалар ауылда, өзіміз ауылда өстік. Ауылда ауылы шалтын бесік демекші, ауылдың ішінде бәрі де тәрбие береді, көрші болсын, үлкен ағайлар болсын, апайлар болсын, жеңгейлер. Бәріне енді қазақтың дәстүрімен үлкенді үлкендей сыйлап, кішіні кішідей сыйлап деген сияқты сондай. Қазақтың дәстүрін біз сақтап келген адамдармыз енді елдің ішінде болғасын. Бүгінде осындай отбасы құндылықтарын жастардың барлығы бірдей түсіне бермейді. Пандемия келгелі қитетсе бот құжатын ұстап ахат бөліміне жүгінетіндер көбейген. Қазақстан ажырасу жағдайларының саны бойынша әлемде 10-шы орында тұр. Алғашқы жарты жылдың ішінде 65 мың жұп некесін бұзуға өтінім жазған екен. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 44%-ға көп. Өңірдегі жағдайда мәз емес. Азаматтық халактілерді тіркеу органдары 2021 жылдың 10 айдың ішінде 2934 неке қию және 609 неке бұзуы тіркелген. Неке бұзылған кезде ерлер мен әйелдердің орташа жасы 42 жасты құрайды. Некеге тұрудың орташа жасы 25-35 жас. Яғни солтүстік Қазақстан облысында әр төртінші неке бұзылады. Алаңдатарлық жағдай әрине. Бұлай жалғаса берсе қоғамдағы отбасы институты әлсіреп қалуы мүмкін. Мұны мамандар да растап отыр. Некені бұзу туралы мәлімдемелерде көрсетілген негізгі себептер мінездерімен келіспеу, сондай-ақ опасыз ерлі-зайыптылар алкогольді теріс пайдалану болып табылады. Мамандар ерлі-зайыптылардың некесін бұзбас бұрын ойлану үшін бір айға мерзім береді. Бұл уақыт аралығында 10 жұптың тек 2-і немесе 3-і ғана ойланып, қатесін түсінеді. Өкінішке қарай қалғаны өз шешімін өзгертпейді екен. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Бір мың теңге аудары 1 миллион ұтып алды. Жусан банк қыркүйек айынан бастап апта сайын клиенттеріне қаржылай сыйақы үлестіруде. Ұтыс ойынның жалпы ақшалай қоры 12 миллион теңгені құрайды. Оның 9 миллионы иелерін тапты. 9-ші миллион сәттілік серік болған студентке бұйырды. Қалған үшеудің бірін иелену үшін банктің қандай шарттарын орындау қажет? Дана Сәлімқызы баяндайды. Жанар, поздравляем вас. Вы стали победителем нашей акции. Выиграли 1 миллион теңге. Я надеюсь, что вы дальше будете пользоваться нашим мобильным приложением. Жанар Манап 19 жаста. 3 жыл бұрын оқуға түскен кезінде өзіне Жусан банктың картасын ашып, ялы телефонына қосымшасын жүктеген. Картаға ай сайын стипендия түсіп тұрады. Сәйкесінше нәзік жанды түрлі төлемдерді, аударымдарды аталған банк арқылы жасайды. Өткен аптаның соңында Жанардың ялы телефонына «Сіз Жусан банктен 1 миллион теңге ұтып алдыңыз» деген хабарлама келген. 19 жасар қыз бұған бірден сене қоймапты. Жұма күні хабарлады. Ол кезде ең алдымен мен бұған мүлдем сенген жоқпын. Сосын біраз уақыттан кейін, яғни email-ыма нақты документпен хабарлама келген кезде бірақ сене бастадым. Өте қатты қуанышты болдым. Анама айттым әрине. Жусанда осындай акция болып жатқанын мүлдем білген жоқпын. Бірақ осы карточкамен көп жиі қолданғандықтан жеңімпаз атандым.
Жанар енді алдағы уақытта банк тарапынан ұйымдастырылатын осындай ұтыстарға белсенді қатыспақ ниетте. Ал жуырда ғана жеңіп алған қомақты қаражатты ата-анасына бермек ойда. Жусанның ұйымына өзімнің алғысымды білдіремін. Және де барша адамдарға қатысыңыздар, сәттілік тілеймін. Жусан банк мұндай акцияны 42 айынан бері өткізіп келеді. Яғни әр апта сайын қазақстандықтардың 1 миллион тенге ұтып алуға мүмкіндіктері бар. Жалпы ұтыс ойынының ақшалай қоры 12 миллион тенгені құрайды. Бүгінде оның 9 миллионы жеңімпаздардың қолдарында. Әлі ойнатылмаған 3 миллион тенге бар. Яғни келесі жеңімпаз сіз болуыңыз мүмкін. Байқау шарттары қарапайым. Переводи и выигрывай 1 миллион тенге каждую неделю. Қыркүйек айынан бері біздің банк ақша аудар және ұтып ал акциясын ұйымдастырып келеді. Ұтыс ойына қатысу үшін Жусан банк қосымшасындағы мобильді телефон нөмірі бойынша аударым жасау қажет. Яғни егер сіз 1000 теңгеден көп көлемде аударым жасасаңыз, автоматты түрде ұтысқа қатысасыз. Жеңіске бір табан жақын болу үшін барынша бірнеше адамға аударым жасау қажет. Сонда жеңуге деген мүмкіндік арта түседі. Науқанның негізгі бөлігі қарашаның 30-на дейін жалғасады. Кейін банк клиенттерінің арасында супер жүлде ойнатылады. В рамках этой акции в декабре. Осы акцияның аясында клиенттеріміз үшін супер жүлде дайындадық. Ол Toyota Land Cruiser 300 автокөлігі. 30 желтоқсанның 15 күні ойнатылады. Арманыңыздағы көлікті ұтып алу үшін Жусан картасын ашып аударымдар жасасаңыз жеткілікті. Айта кетейік, ұтыс ойыны апта сайын банктың ресми Инстаграм аккаунтында тікелей эфирде өткізіледі. Жусан мобильді қосымшасында телефон нөмірі арқылы неғұрлым көп аударым жасасаңыз, жеңіске жетуге мүмкіндігіңіз соғұрлым артады. Егер банк клиенті болмасаңыз, App Store немесе Marketplace Жусан қосымшасын жүктеп, картаға тапсырыс беруге болады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Кезекті премьера көрерменге жол тартты. Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрында «Сылаң қыз» комедиясы сахналанды. Аталған туынды Алаштың көрнекті жазушысы Жүсіпбек Аймауытовтың пьесасы бойынша қойылды. Толығырақ тілші баяндайды. «Сылаң қыз» комедиясы оқу-оқымаған Бәтима туралы. Оның әкесі сауда-саттықпен айналысады. Іске берілгені соншалық, тіпті әйелі мен қызына көңіл бөлуді қойған. Ол еркек қызына бәтеңке алып берудің орнына оның өзі сияқты қу, сараң, үнемі екі жеп, биге шығуды көздейтін жігітке күйеуге беруді көздейді. Бәтимаға үш жігіттің көзі түседі. Олар кезектесіп сұлудың үйіне барады. Бірі қыздың әкесінің байлығына қызығып сөз салуға әрекет жасайды. Енді бірі өзінің қамы үшін арам пиғылмен бұрымдыны жар еткісі келеді. Ал үшіншісі ішін сүйіп қалады. Ол арманындағы аруға өлең шығарып, махаббатын жеткізгісі келеді. Алайда туындысын оқи алмайды. Спектакль соңында Бәтима қалаға оқуға кеткен махаббатын жолықтырып, сонымен отау құрады. Бұл қойылымда сараң әкенің рөлін Дулат Ташкен сомдайды. Актерге образды ашу қиынға соғыпты. Драма, трагедия. Комедияға жаны жақын өнер иесіне комедияға бейімделу қиындық тудырған екен. Енді егер де спектакльді көрсеңіздер, жалпы бұл кісі өте сараң кісі. Сараң кісі жаңағы бір деңгесін бүруге қимайды. Барлық қызындағы семьясын барлығын ұмытып кеткен, жалпы ақшаның жаңағы артынан кеткен адамда. Соңынан барып ойланады, қызым 20-ға толыпты ғой. Оған жаңағы жағдайында соң керек не деген сияқты. Жалпы сараң адам өте. Қазіргі заманда да қазір көп жаңағы өзінің бала шағаларына мән бермей жүрген адамдар бар ғой, жалпы қарасаңыздар. Сол сияқты сондай қып алуға тырыстық. Комедия болғанымен адамға ой саларлық қойылымды Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының режиссері Дәурен Тойбазаров қойып отыр. Бұл оның режиссер ретінде алғашқы сахналық үлкен туындысы екен. Карантинға дейін бұрынғы кезімізде балаларға деген көптеген детский утренниктарды, ертегілерді қойып жүрдім. Екі балаларға арналған ертегі қойдым, ойыншықтар оқиғасын және қаңбақ шал. Мынау үлкен қойылым, менің алғашқы қойылым. Осы бір спектакльден бір титтей де бір монолог арқылы, біреудің бір қамқаркеті арам пиғылы арқылы бір ой салып кететін болса, ол енді біз спектакльде бір жақсы жетістіктерді есептеймін. Бір жарым сағатқа созылған қойылым өнерсүйер қауымның көңілінен шықты. Өте көңілді болды спектакль, біраз күліп ойнап, күліп көңілімізді көтеріп шығып келе жатырмыз. Ұнады, өте жақсы. Самал Жүнісова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Өңірдің түкпір-түкпірінен жиылған 160-қа тарта жас балуан Бозгілемде бақ пен бап сынауда. Петропавлда жасөспірімдер арасында қазақ күресінен облыстық турнир өтіп жатыр. Бүгін спортшылар финалға жолдама алу үшін күш сынасты. Тартысқа толы белдесулерді әріптесім Алдияр Айтбаев тамашалап қайтты. Түске дейін жеңіл салмақтағы палуандар күш сынасты. Женгендері ертен өтетін ақтық кезеңге жолдама алды. Ал қазір орта салмақтағы спортшылар жүлде жолында жан алысып, жан берісуде. Бозгілемде Мағжан Жұмабаев ауданынан келген Темірлан Ғабдуллин мен қызылжарлық Глеб Сычев. Қос палуан 50 келі салмақ дәрежесінде мықтыны анықтауда. Бастапқыда өрендер бір-біріне лайықты қарсылық танытты. Алайда кездесудің ортасына қарай Темірлан жергілікті спортшының өрескел қателігін ұтымды пайдаланып, қарсы әдіс арқылы жеңіске жетті. Менің қарсыласым кішкене жеңіл болған сияқты ойлаймын. Өйткені ол маған өзі жүгіріп құлай берген. Мен оны қарсы алып жатқыздым қазаға. Бүгінгі жарысқа жеңіске жеттім, нәтиже шегінде қуаттым деп. Кезек ауыр салмақтағы палуандарға келді. Әрі денелі жасөспірімдер кремге шыға сала жарыстың көркін қыздырды. Петропавл төрінде жасөспірімдер арасында қазақ күресінен өтіп жатқан облыс чемпионатына 160-қа тарта палуан қатысуда. Күрес мектебінің залында 2008-2009 және 2010 жылғы туылған балалар арасында қазақ күресінен облыс чемпионаты болып отыр. Бұл жарысқа 10 салмақ бойынша 32-ден бастап және плюс 65 килограмм арасында 10 салмақ бойынша балалар белдесіп жатыр. Ертеңгі күні ақтық және үшінші орынға белдесулер болады. Топ жарғандар қараша айының 20-сы мен 21 күндері Қостанайда өтетін сайыста бақ сынайды. Бұл дода ұлттың ұлы ұстазы Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына арналып отыр. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.